Минутына қазір мынау 135 рет айналады, сонда құмыра жасалады. Дыбыс жоқ, иіс жоқ. Міне, энергия, адамның энергиясы. Осы саз басында құмыра жасаймыз қазір. Осыны балдарыңыз да біледі ме? Ә, бәрі біледі ғой. Осы мектепте өтті ғой, қазір сабақ береді ғой. Олар кішкентай кезінен еще шеберхананың ішінде өсті, мектепке барғанда да бос кезде осы жерде ойнап өсті ғой. Олардың балабақшасы да тәрбие орны үшін болды, соны қалыптасты да. Кейін басқа жұмыс істесең де осыны ұмытпа дедім де мен оларға. Алдымнан шығады, ей, Қазақстанға кет дедім де мен. Бұл өнердің бір жақсы адам мінезі қалыптасады, тиянақты болады, тәртіпті болады. Адам мінезін жөндеуге өте тамаша көмектеседі. Мен балдарымды осымен тәрбиеледім ғой. Сабырлыққа, қанағатқа.